Өңірде жергілікті атқарушы және аумақтық органдар мемлекеттік қызмет туралы заңын дұрыс орындай алмай келеді. Көбінесе мемлекеттік қызмет көрсету үрдісін сақтамаған азаматтардан стандартта жоқ құжаттарды сұратқан. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің брифингінде айтылды. Берік Қасен толықтырады. Былтыр мемлекеттік және квазимемлекеттік секторда 13 сыртқы сараптама жүргізіліпті. Нәтижесінде ведомство басшыларына қателікті түзету бойынша 300-ден астам ұсыныс жасалған. Көбінесе нормативті құқықтық актілерде сәйкессіздік болады. Соның салдарынан мамандар азаматтардан қажетсіз құжаттарды сұратып, шатасып жататын көрінеді. Осындай олқылықтарды азайту үшін электрондық үлгіде көрсетілетін мемлекеттік қызметтердің үлесін арттыру керек дейді мамандар. Бұл екінші жағынан жемқорлықты алдын алуға да сеп. Мемлекеттік органдардың мәліметінше былтыр солтүстік қазақстандықтарға 3 100 000-нан астам мемлекеттік қызмет көрсетілді. Соның 20% электрондық үлгіде орындалған. Бұл көрсеткіш 2015 жылмен салыстырғанда 9%-ға жоғары. Десе де тұрғындарға мемлекеттік қызмет түрлері электрондық үкімет веб-портал арқылы көбірек көрсетілсе, әлдеқайда тиімді болар еді. Өткен жылы департамент жергілікті атқарушы және аумақтық органдарда 11 таңдаулы 88 жоспардан тыс тексеріс өткізген. Нәтижесінде 107 500-ден астам жағдайда мемлекеттік қызмет туралы заңның орындалмағандығы анықталды. Оның ішінде 8 факті бойынша мемлекеттік қызмет тұрғындарға мерзімінде көрсетілмеген. 5 000-нан астам жағдайда құжаттарын толық ұсынбаған азаматтарға мемлекеттік қызмет көрсетілген. Бұдан басқа мамандар стандартта белгіленбеген құжаттарды сұратқан. Көп жағдайда қызмет көрсету үрдісі бұзылған. Өкінішке қарай мемлекеттік аппаратта жүріп, лауазымын асыра пайдаланатындар да баршылық. 2016 жылы әдеп жөніндегі кеңесте мемлекеттік қызметшілер мен олардың басшыларына қатысты 23 тәртіптік іс қаралды. Кеңес мүшелерінің ұсынысы бойынша 11-і қызметтік этиканы бұзды. 9-ы осы салаға кір келтірді. Соншасы қызметіне толық сай емес деп танылды. Және 2 маман жұмыстан қуылды. Берік Қасен, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна.